Барлықтарыңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Және де бұл видеоның атауы менде Get Ready With Me, яғни менімен бірге дайындал. Бұл трендті сіздер TikTok-тан, Instagram-нан көп көрген болатын шығарсыздар. Және де сол трендті мен YouTube-қа, яғни толық қылып түсірем деп шештім. Сіздерге ұнайды деген үміттемін. Сондықтан видеомызды бастаймыз. Дәл қазір мен қалаға шығым керек, сондықтан сіздермен бірге дайындалатын боламын. Көріп тұрғандарыңыздай, мен басымды жудым. И осыны қазір шашымызды кептіреміз, және де укладка жасайтын боламыз. Шашымды кептірмес бұрын, мен ең алдымен шашымды тарап аламын. Және де осындай олейн спрейін қолданамын шашыма. Бұл бізде шашымызды жұмсартады. Және де шашымызды жуғаннан кейін көп қыздарда шашы пышный болып ұшып кетеді. Если сондай болса, шаштарыңыз осыны қолданып көрсеңіздер болады. Мен шашымды тарап болдым. И осы олейн спрейін сіздер термозащита ретінде қолдансаңыздар болады. Осындай утюжокпен шаштарыңыз үтіктеген кезде, фенмен фендаған кезде, сол утюжоктан шыққан қызу, яғни шашқа өте кері әсер береді. Сондықтан осындай олейн бізге көмектесетін болады. Мінекей менің фенім. Бұл фен бізде Philips фирмасының фені. Бұның басында өте көп насадкалар бар. Қателеспесем, 4 па 5 па насадкасы бар. Бұл жақта бюролайтын бар, шашты кептіретін бар, шашқа укладка жасайтын да бар. Но мен көбінесе осындай фен қолданам. Яғни тарақ сияқты шаштың әр түбіне шейін күшті кептіретті. Бұл бізде Dyson-ның аналогы десем болады, бюджетный аналогы десем болады. Осыны қолдан көріңіздер. Бұны біз Каспиден заказ бердік. Папам, мамама подарить еткен болатын. Бағасы примерно 40 мың, 50 мың арасында. Мен шашымды фенді болдым. Енді мен осындай жұқа тарақпен тарайтын боламын, себебі осындай дәу тарақпен тарасаң, шашым одан бетер ұшып кетеді, сондықтан осындай жұқа тарақпен тарауға сіздерге де советую, вот қарыңыздар. Сұрауды шаштарым татып кетті. Еще олейн жақтаннан кейін, ой сепкеннен кейін, вообще шаштарымыз болмай болады. Менің шашым негізі жұқа, оны көп видеолардан байқаған шаштар. Но осы жұқа шаштың өзі маған өте көп проблема алып келеді. Вот. Шашым осылай шықты. Короче, әлі үтіктейміз, бері алаймыз. Әзірге осы. Ал бізде ең ұзақ процесс десе болады. Бізде ол макияж. Мен ұнанды жерлермен мәнбермен қойыңыздар. Қызыл болып тұрғанға. И мен өзімнің косметикаларымды осындай шапочка масап қойдым. Қазір ұжы бастаймыз боянап. Ең алдымен ол, конечно же, бізде база. Ол менде Vivienne Sabot фирмасынан ұжы бітен деп жатыр. Алғаныма бір 2-3 айдай болып қалды. Соның өзінде ұжы ұзырап бітен деп жатыр. Енді осылай. Базамызды бетке жағып шығамыз. Негізі тонның идеальный шығуы ол бізде осылай база жағуға, яғни беттің дайындауына байланысты болады. Мен осы макияжда бұрын бетімді гелмен және де энзимді пудрамен жудым. И осындай база жағып атырмын. И соның әсерінен менің тоным прям идеальный болып шығу керек. Идеальный болып шығады. Негізі мен күнде солай істеймін бетіме. Тоналка жақпас бұрын, яғни кожамызды дайындаймыз. Визажист, сондай инстаграм, бьюти-блогерлер көрсеңіздер всегда айтады, что тон жақпас бұрын, макияж бастамас бұрын бетімізді дайындап алу керек біз. Мінекей біздің базамыз бетімізге сіңді.
Носым беседе әлі осылай жұтырлап тұр, себебі менің кожам жирный. Кожам жирный болса да мен осындай нелер жаққан жақсы көрем. Базалар тебе бетім кожаңындай жұмсақ болып тұрады. И бізде тоналка. Менде тоналка ол осындай Mandy Pro фирмасынан. Оттенок 31. Ең светлый оттенок емес. Светлыдан кейінгі оттенок. Қазір осын жағамыз. Еще мен спонжигімді осындай өзінің үйшегіне сап қойғамын. Потому что спонжик деген нәрсе тез кір болады и тез кір жинайды өзіне. Осылай қойамын, сөйте кір жинамай тұрады. Сіздерге бір лайфхак айтқым келіп отыр. Если сіздер осылай боян отырған кезде комнаталарыңызда шықыларыңыз келмесе, комнаталарыңызға осылай су әкеп қойыңыздар. Негізі бұл фиксатордың суы, ыдысы, то есть мен фиксатор таусылғаннан кейін ішіне осылай су құйып қойдым. И макияж жасамыз бұрын спонжыққа осылай себемін. Короче, спонжикты комнатада шығып, сулап жүрмейсіздер. Мен сияқты еріншектерге арналған. Еще мен сіздерге өзімнің тағы да бюджетный тоналкамды көрсеткім келіп тұр. Бұл бізде Ultra XO 10. Яғни бұл біздің ішінде SPF бар. Прям идеально жағылады. Mainly Pro-ға өте қатты ұқсайды. Mainly Pro более матовый сияқты келеді. Ал мынау более жирный жағылады. И үстінен пудра жақсаң прям күшті болады. И мен дәл қазір осыны жаққым келіп тұр. Mainly Pro-ды көбінесе мен туған күн бір мероприятие сондайға шыққан кезде жағамын. Ал мынаны каждый деньге жағуға өте күшті. Короче, вот. Аз жағып қойдым ау деймін, а жоқ, нормально. Еще қасыма осындай айдындар деп аламын. Жағып жатыр. Мінекей біз тонымызды жағып болдық. Вот қараңыздар, өздеріңіз оценитетіңіздер. И бізде келесі, конечно же, консилер. Менде осында екі консилер бар. Біреу Катристика, біреуі фирмасы жоқ, просто консилерді жазып қойыпты. Бұл екі консилердің айырмашылығы, мынау өте плотный консилер, ал мынау легкий консилер десем болады. Сондықтан мен бүгін осын жағамын. Вот қараңыздар, жағылуының өзі өте легкий жағылады. Өзімнің Т-зонама жағып шықтым. Бізде подбородок, мұрын жақ и шекем. Ал мынандай жерлеріме, қызарған жерлеріме жағып шықтым. Енді қазір растушевать етеміз бәрін. И бізде келесі, ол, конечно же, тени. Тенінен менде Ellen Pro деген осындай тен, өте компактный, кішкентай. Негізі сайттан заказ берген кезде мен бұны бір үлкен болып келеді ма деп ойласам, осындай кішкентай болып келді. Басында ой кішкентай деп менсінбеген едім. Кейін сумкаларға, косметичкаға тез сыйып кетеді, сумкаларға кетті, короче. И артында бұның осындай айнасы бар. Айнасы мен ұнша қолданбайым. Но цветтерін өзі прям қараңдаршы. Маған көрінесе осы розойды қолданам. И нау қоңыр қолданам. И есі блеске жаққым кесе, осы екі блескеті қолданам. Ал менде кисточка, бұл Би Белла деген фирманыңы. Вот қараңыздар. Тенға мен
осы кисточкам қолынам. Өзімнің любимый бірінші басына осы цвет қолынам екен араластырып. Енді бізде осындай қоңыр цвет таңдаймыз. Бұдан да темный қоңыр цвет бар, бірақ оны емес, мен осын жақсы көрем. Кішкентай ғана аламыз. И осыны көзімнің угологына жағанда, и соны былай қарай көресіздер, короче. Мінекей соңғы жағына жақтым. И осыны растушевать етіп, көзімнің алдына апарам. Если что, мен шығанады бьюти-блогер емеспін, визажист оқымағам, бірнәрсен қатты жіберсем, комментарияға жазып жүрмейміз дейді. Бұт қараңыздар, көзім сразу асылып кетті. Көзімді астына да жағамыз. Почти готово бір көзіміз, енді мен блеске жаққым кеп тұр. Блескіға мен мынау қоңыр цвет алам. Мен көзінің алдына жағатын болам. Короче, вот. Примерно осылай шығу керек. И дәл осылай мен екінші көзімді де бояп шығам. Неге біздің көзіміз, екі көзімізде бітті, яғни бояп болдым. Келесі бізде контуринг. Контуринг менде осындай. Қазір скулы жасаймыз. Мен осында кесечке алам. Яғни былай кеттім. Злай контурин жасаймаз. Негізі мен сухой контуринг емес, жидкий контуринг алғым кеп жүр. Білмем неге, Кико-ның жидкий контуры бар, соны алғым кеп жүр. Мінекей біз контуринг бітті. Бізде келесі, конечно же, румяна. Румяна менде Essence фирмасынікі. Ема. Мен румянамды сындырып алдым. Ой. Румянамды сындырып алдым. Настроениені түсірмейміз. Короче, вот осында кесочка алдым. И осылай контурдың үстінен жапшам мен. Мінекей румянамыз болды. И бізде келесі самый қиын шат десем болады. Ол бізде подводка. Подводка өзім сұзуды жақсы көрем, но қиын бұл кетеді арасында. Менде подводка арт визаждың фирмасынан. Қазір сұзамыз подводканы. Ал кеттік. Еще мне так неудобно, вот там же подводка сюда. Короче, вот мы подводкам и тут питер создам. Бір көзімді, енді екінші көзім, қазір переход болады.
Та-дам! Короче, мен 45 жылдан кейін подводкамды әрең сызып үлгердім. Примерно жарты сағаттай сыздым. Короче, вот. Итог. И бізде уже последний шақтар. Бізде осындай гель для бровей. Бұл менде арт визаждыкі. Менің қасым перманент болғаннан кейін үстіне боямайын, просто так осылай гельмен тарап қоятын боламын. И үстінен осылай тарап шығамыз. Екінші қасымыз. Мінекей қасымыз бітті. Енді бізде соңғы штрих, ол бізде ерін. Ерінге мен осында екі продукты қолданамын. Бұл бізде Miss Tice деген карандашлы куб 783 оттенкта. И осындай Catrice деген блескілі куб. Мінекей біздің макияжымыз аяқталды. Қалай сіздерге? Негізі мен сағат 3-тен бері дайындап жатырмын, 3:30-нан бері, ал бізде сағат қазір 5 болды. Негізі асық тұрған жоқпын, но өте ұзақ дайындап жатырмын. И біз қазір шашымызды істейміз, содан кейін киінеміз. Сонымен болды. Енді біз шашымызды үтіктейтін боламыз. Менде осындай плойка. Алдын ала қосып қыздырып қойдым. Шашымды тарап алдым. Енді үтіктеуді бастаймыз. Мен просто так осылай бір педалін алып, чуха-чуха етіп үтіктеймін. Бұның еш қиындығы жоқ деп ойлаймын. Шашымыз почти дайын, енді просто так осылай үстіне тарап шығамыз. Мінекей біздің шашымыз дайын болды. Енді бізде соңғы штрих, ол бізде киінеміз. Мен киімнен полностью қара киім деп шештім, сондықтан ішінен осындай қара водолазка. Бұның сыртынан осындай қара кардиган и шалбарға осындай брюки киім, асты осындай. Қазір киіп сіздерге көрсетіп аламын. Мінекей. Менің финальный образым примерно осылай шықты. И бұның үстінен мен қара пальтомды киім. Сіздерге қалай? Алмам! Жоқ, сіз аман! Ал достар, осымен менің видеом аяғына жетті. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Осы видеоның астына комментарийлеріңізді және де лайктарыңызды қалдырып отырыңыздар. Және де менің аккаунтыма подписаться етуді ұмытпаймыз. Всем пока!